Армысыздар, құрметті қазақ елі, біздің қасиетті Бесқарағай еліне, республикаға, мұқым қазаққа танымал ұлтымыздың мақтанышы болған домбыра арнасы келген екен. Қош келдіңіздер. Ендеше біздің өнерден шыққан тамаша-тамаша өнерлі білімді адамдармен таныс болыңыздар. Соның бірін айта кететін болсам, мынау қазір Қазақстанға емес, шетелдіктерге танымал болып жүрген Төлеген Мұхамеджанов деген композитор, Беген елінің тумасы, өзімнің жерлес ағатайым. Ол кісі жастайынан қолынан гармонь түспейтін, өзінің үйі біздің ауылдағы ескі клубтың маңайында болатын. Клубқа жиналған көрермендер сол үйдің маңайына жиналып, Төлеген ағамыздың сырнайда ойнаған неше түрлі әндерін тыңдап, қыран топан күлкіге мәз болып, одан кейін барып бірақ қана киноға кіретінбіз. Сөйтіп жүргенде мінекей Төлеген ағатайымыз бүкіл Бесқарағай елін, бүкіл елге танытты. Атағыменен, әніменен тамаша бізге үлгі болып қала білді. Тамаша сөз бар ғой қазақта. Атақты Қасым Аманжоловтың домбыра мұнша шешен болды неге, күй толған көкірегің шежіреме, ғасырлардан сыр қозғап кетесің ай, саусағым тиіп кетсе, шегіне демекші, бауырымның орындауында бір тамаша күй. Тыңдасақ қайтеді екен. Орындайтын күйім Құрманға Сағырбайұлының күйі теріс қақпай. Егісті алқап болған балапан деген өлкі 40 сантиметрге дейін үлкен көрсеткіш көтере отырып егінді далада жинай алмай қалған жағдайлар болған екен. Ол да біздің осы жеріміздің халыққа деген беріп жатқан несібесі деп айтуымыз керек. Оны ақсақалдар солай арқашында айтып мақтан тұтатын. Біз енді Бесқарағай ауданы Ертістің екі қабырғасында қамтып орналасқан ауданның бірі. Өйткені біздің бұрынғы ата-бабаларымыздан қалған дәстүрдің бірі балықшылар болатын кезінде. Сол жерде ата-бабаларымыз айтатын, қайықты балыққа толтырып келе жатқан кезде қайықтың өзі шеті ғана суға жетпей тұратын деп. Сол секілді үлкен біздің тарихи жағдайларымыз болған. Біз 9 жолдың торабында орналасқан ауданбыз. Кезінде осы ауданнан былай қарай тарихи адамдарымыз өткен. Осы Бесқарағайға ат басын бұрып, тоқтап осы жерде біздің ақсақалдарымызбен сәлемдесе отырып, көптеген мәселелерді бірге әңгімеге шертіп қосқан болатын. Оның ішіндегі үлкен-үлкен ақсақалдарымыз біздің Мұхтар Әуезов секілді бабаларымыз. Абай бабамыз да мына Семей қаласына келе отырып, көптеген осы маңайда біздің табанның ізін қалдырып кеткен тарихи жағдайдың бірі. Сүйер ұлың болса сен сүй, сүйенуге жарар ол деп ақсақалдарымыздың құлағына салып жүрген Абай бабамыздың айтып кеткен сөздерінің бәрі де бүгінгі жастарымыздың құлағында, бүгін халқымыздың құлағында жүрген нәрселердің бірі. Ал енді тағы бір күй тыңдап жіберсек, қалай қарайсыздар өздеріңіз? Алтай Тарғабатай күйлерінен Үштеке деген
Бесқарағайлық Беген батыр деген қалмақтармен жалғыз өзі жауға шауып, жеңіспен оралып, күндіз-түні ұйықтамастан найзаласып, қылыштасып, шоқпарласып, қанжарласып, жауын жеңгеннен кейін біздің ауылдың шетіндегі Қамыскөл, қазір оны кеналан деп атайды, соның шетінде өсіп тұрған қарағайлардың түбіне барып демалып жатқан ғой. Неше ай, неше күн соғысып, суға түспеген, жуынбаған, бір уақытта қара шұбар жылан борбайынан өтіп жорғалап, төс үстіне жорғалап келіп, сұп-суық боп, шылдап келе жатқаның ақырын батыр ұйқыда жатса дағы сезіп қойыпты. Үркітіп алса, шағып алатыны бар. Ал шағып алса, адамды бірден өлтіреді олар, улы жыландар. Не де болса көрейін деп тұр, сен батырсың ба, мен батырмын ба деп аузын ашып жата беріпті. Жылан жан жағына шылдап кеп, қарап кеп, ашық тұрған ауызға өншіліп кіре берген кезде тіспенен басын шайнап-шайнап түкіріп тастапты. Сол кезде Бегенді жау алам деп ала алмаған Бегеннің аузында қара шұбар жылан басы шайналған деп түкіріп тастап орнынан тұрып кете беріпті. Сондай бір тамаша тарихи дүние, бір тамаша ән тыңдасақ деген ойымыз бар. Айтылмаған елі естімеген ән айттым деп отыр. Ол енді оның тарихы Моңғолияның елінде тұратын қандасымыз белгілі ақын, сол жерге атағы шыққан Байыт Қабанұлы деген ағамыз бар еді. Сол кісінің сөзін жазған Қытай елінің азаматы қандасымыз Жанай Әбдірахимұлы деген бауырымыз бар. Ол кісі сазгер, өзі тележүргізуші дейді, журналист екен сол жақта. Біз біріміз көрген жоқпыз. Бауырларымыз менің жаңағы таспада ән айтқандарын естіп, ол кісілер ұнап, осы Қайрат бауырымызға арнап бір ән жазсақ деп маған хабарласты. Осы ән жазып едік, сіз орындасаңыз, біз мына Қытай елінде Моңғолия елінің ағайындарымызға, қандастарға жариялсақ осы әнді. Аты бауырым деген. Үш елдің азаматы біріміз бауырымыз ғой, біріміз көре алмай жүрміз. Бірімізді көруге таныс не болып жүрміз. Қытайда, Моңғолияда, қазақтың ата жұртта да бар деп. Сол ған арнаған екен бауырым деп. Бүгін сәтті түсіп отыр міне осы Домбай каналынан. Қалған шаранадан жағаласқан жанасқан паналаған сен іздеймен бауырым жер мен көктен естілгендей дауысым естілгендей дауысым Жасымды құрғатады.
сен іздеймін еркелеп үн қататын күн боларымай қауышып баяғыдай асау мініп асырсап асау мініп асырсап бір жататын өскен сыңарым сусындайтын бұлағым ияңа деп қонсаңшы қиянғышқа қыран. Бұл жерді мекендеген біздің ата бабаларымыз ашаршылық жылдарда қырдағы қазақтар бізде паналаған Бесқарағайды. Қиыншылық уақыт еліміздің басына түскенде Кавказдан шешендерің, корейстерің, немістерің, басқа ұлттарың көптеп осы біздің Бесқарағайда өзінің орнын, өз үйін тапқан, халықпен бір болып кеткен, тілі дінін де өзгертіп, қазақша өзімізбен бірдей сөйлесіп, қазақ дәстүрлі болған сондай азаматтармен Бесқарағайда бірге тұрдық. Әлі де тұрып келеміз солардың ұрпақтарымен. Осы елімізден көшіп кетсе де сол өзімізбен бірге тұрған неміс корейстерің әлі күнге дейін елім жерім Бесқарағайым деп хат жазып араласып сырласып тұрады бізбенен бірге. Міне сол бірлік болған жерде әрқашан тірлік болады. Басқа елде тұрып жатқан өзіміздің қандас бауырларымыз елімізге келіп еңбек етіп жүріп кетті өзімізбен бірге. Бұрын әлгі айтатының, ой Бесқарағай немене орыс жері деп. Жоқ, орыс жері емес, нақты қазақтың жері Бесқарағай болып бара жатыр қазір. Әнімізді күйімізді бәрі түзеліп келе жатыр. Атақты ақынымыз Нұрлыбек атамыз балапанды паналап әндерін шығарып халықты біріктіріп кеудесіне медаль ордерлерін таққан, самолетке ақша жинап, ақша жіберген азаматтың бірі Нұрлыбек Баймұратов сияқты ақындарымыз ел жұртқа бәріне даңқ белгілі. Ал енді кезекті өнерге бердік енді. Халық әні Ақбаянды орындап берейін. Thank you.
Қазақтың бір туар ұлы Естай ақын Керекуде өз үйінде сырқаттанып, мынау Бесқарағай еліндегі Балапан жеріндегі өнердегі досы Нұрлыбекті шақыртыпты. Бұл хабарды естіген Нұрлыбек егін орып жүрсе керек, қасына Елизавета жеңгемізді алып атарбамен, аяғының сынғанына қарамай атарбаменен сонау Керекуге жол тартыпты. Келсе үй сыртында ірілі қаралы бір сыпыра адам жиналып қалған екен. Нұрлыбекті танып бәрі, о, Нұрекен келді, Нұрекен келді деп қарсы алып, Естайдың бөлмесіне кіргізіпті. Сонда Естай екеуі оңашағана отырып, Естайдың айтқан өтініші мынау екен. Айналайын өнердегі досым Нұрлыбек, менің қолымдағы мына жүзік 52 жыл маған серік болды, дос болды. Бұл өздеріңізге белгілі менің құсынығорланымның маған берген ескерткіші еді. Енді мінекей бақилық қатанып бара жатқан түрім бар. Мына жұрт, мына ақсақалдар сені ғана тыңдайды. Ерте мен өлгеннен кейін қолымнан шешпей мен осы сақинамен бірге жерлендір. Бұл жарық дүниеде 52 жыл бойы маған жылу берген сақина қараңғы көрімде де жылу беріп жатсын. Осыны саған аманат етейін дедім деп. Ақырын барып көз жұмып кете барыпты. Сол біздің Естай ақынымыз сақинасымен ертеде қазақта бұндай болмаған сақинамен немесе киіммен жерлеу деген сол Естайдың өтініші бойынша сақинасымен жерленген екен. Мінекей біздің Нұрлыбек Баймұратов атамыздың Бесқарағайдың жалғыз ақыны, мақтан тұтар ақыны кезіндегі Жамбыл Жабаевтың секретары болған қасында Москваға барып өнер көрсеткен Нұрлыбек атамыздың Естай менен достығы осылай аяқталса керек. Ал енді бір екеудеріңіздің тамаша әндерін тыңдап көрсек. Кезінде облыс шалған кезде қаншама бауырларымыз басқа қалаға жұмыс істеп кетті, сол кезде туған жер саған болса тимей тұрайын шығарды ғой. Сол кезде мына Ертіс өзені деген білесіздер үш облыстың кесіп өтеді ғой. Сондықтан бұл ән осы облыстар ортақ деп ойлаймын. Өйткені Ертістен шыққан ақуыз деген ән сөзі де әні де Серік Жанболатов деген ағамыз. Ошқым кел.
қымбатты көрермендер, Бесқарағай ауданының ішіндегі Беген ауылым осында 11 ауыл болатын болса үлкен, соның ішіндегі ең үлкен қазақи ауылымыз енді. Беген ауылының тұрғындарының болған оқиғаларын айтып өтейін. Бұл 1870 жылы болған оқиға. Мына көрші елімізден келіп жатқан крестьяндар көрші ауылдың бәріне қоныстанып болғаннан кейін ат басын Бегенге барыпты. Бегенге келіп, Бегеннің ақсақалдарын ауылдың жанына шақырып ап, он шақты арбамен келген болу керек. Айтыпты, мына ақ патшаның жарлығы бар, ауылды босатасыңдар деп. Сонда біздің ақсақалдар ауылымыздың үлкендері айтыпты. Ақ патшаң айтып барасың, солдат керек болса солдат береміз, налог төлетсе налог төлейміз, елімізді, жерімізді бермейміз деп олардың бетін қайтарған екен. Беген ауданға көп еңбек істеген. Беген де үлкен жылқы фермасы болған. Қызыл әскерге жылқы беріп отырған екен. Кеткен партия жылқыдан Алматыға барғаннан кейін суарып тұрғанда бір қас қайғыр секіріп қашып кеткен дейді. Бір жарым ай дегенде Бегенге қашып келген. Қазақ атам айтпақшы, бұл ұлтарақтай болса да туып өскен жер қымбат деген мен осыдан шығады енді. Ал енді өнер жол берейін сендерге. Үкілі Ыбырайдың сұрағанға қалдырған деген әні. Бұл әнінің де тарихына тоқтала кетсек, Үкілі Ыбырай кішкене қартайып зейнет жасына келген кезде қалаға көшпекші болады. Сол кезде артында халқы бар, шәкірттері бар қаншама. Соның ішіндегі ең ірі тұлғасының бірі Сұраған деген бір шәкірті болады. Ұстазына келіп, сіз енді жер аударып көшіп барасыз, қалаға кетіп барасыз, артыңызға шәкірттеріңізге өсиет қалдырып кет деген етпенен осы Сұрағанға қалдырған деген ән сол жерде туындайды. Рұқсат етсеңіздер, соны орындап берейін. Жасымда болдым балдырған, талайды сөзге қандырған, сол балдырған кезімде ғашық отын жандырған. Бір сағаттай ән салсам, халқы мен әнім жаңғырған, құрбы құрдас замандас іздеп кеп атын шалдырған. Жасымнан өстем сымдай боп, күмістен таққан қымдай боп, болам ба деген ой бар мен, әппәк шырақ шалдай боп. Қара бура қартайса, жар басына түскен күн, қарлығып қартаң дауысым, шалқақ желде ескен күн. Алпысқа келдім жамағат, көргем жоқ ешбір жаманат, қалдырған дау тапсырдым, сұраған саған аманат. Берейін жастар батамды, кейінгі буын ескен күн, әлдилеп бесік тербетіп, жастар гүлдеп өскен күн. Сарар қонау сайраңдап, қайдан сарқыт жемедім, қартайғанда дүниеу, қайдасың Ыбырай демеді. Шіркін дүние кеңедің, мәз күн аздап көбедің, орта жүздің ішінде сайраң салған мен едім. Орта жүздің ішінде сайраң салған мен едім. Ассаламу алейкум, құрметті қазақ елі. Алматыдан қазақтың ұлттық домбыра телеұжымынан түсірілімге келіп отырған азаматшалар, қош келдіңіздер. Қазақтың ұлттық мәдениетін, салт дәстүрін бүкіл елге, шетелге мәлім қылып жариялауға үлкен үлес қосып жатсыздар. Бұларыңыз дұрыс. Әр елдің өзінің тарихы, әр елдің мәдениеті, әр елдің тілі бар. Сол себепті міне тілге байланысты айтарым. Қазақ тілін дәріптеу керек. Ал тілді ұмытуға болмайды. Мына бара-бара ұлтымызда, мемлекетімізде жойылып кетуі мүмкін мына. Дәріптеп жатыр ғой қазір. Қытай тілін үйрен дейді. Ағылшын тілін бізге қажеті қанша оның? Сен қазақ емессің уже. Негізіне қарағанда. Сол себепті тілді бірінші орынға қою керек. Түсірілімдеріңіз өте ұнап отыр маған. Дұрыс. Осылай әр жердің ақсақалдарынан осылай үндеу алсаңыздар, жоғарғы жаққа да жететін шығар. Келешек жастарға тілімізді, дінімізді, берекемізді ұмытпайық, бірлікте болайық.
қайда жүрсекте аман болайық. Жақсылық тілейм. Арнау Тахирұлына кезекті берсек. Орындайтын кем Қазанғаптың кие жем соңын тасқыны. Thank you.
Бесқарағай ауданының әжелердің ансамблі орындайтын әніміз «Гүлдарайым». Қанатым жоқ не қылайын. Ау, гүлдер айым, күн мен айым, ұшарға қанатым жоқ не қылайын. Жастықса жастырғатып майдың айын, күзілет шырқайызды айдың айын. Шырғады Ақау гүлдер айым, күн мен айым, ұшарға қанатым жоқ не қылайын. Әуелі Алла оңдасын, оң жағынан қолдасын, періште болсын жолдасын. Батамыз бізің пәк болсын, жаныңа бақ болсын. Дастарханың мол болсын, уайымбайы жоқ болсын. Жаратушы жаныңым, елімізге тыныштық, халқымызға береке бірлік бере көр. Бүгінгі ұйымдасып отырған азаматтардың еңбектері жемісті болсын, семьяда бақытты болсын. Алла оқыр.